Нұржанар інісі Жолжарықтың телефондағы суреті мен видеосын көзінің қарашығындай сақтап жүр. Бауырының бейнесі де даусы даусында. 26 жастағы жігіттің артында жесірі әлі бір жасқа толмаған сәбиі қалған. Анасы қайғыдан қан жұтып отыр. Анасынан, баласынан айырылған оңай емес қой. Жатса тұрса жылайды. Звондасаң жылайды. Не төрт ай болды, анам ауырып жүр, дезесінен баса алмайды. Осын барлығы полицейлердің кесірінен ғой, өлтірді. Біз зардап шегіп жатырмызды, біз күнде соларды іздейміз, туғандарымызды. Өскемен маңындағы Бозанбай ауылында наубайханада істеп жүрген жігіт қаңтардың 5-інде кешке қалаға митингке барған. Арада бірнеше сағат өткенде жақындарына суық хабар жеткен. Оқ Жолжарықтың кеудесін тесіп өткен. Балаң қызғында көрген жоқ, ештеңе де көрген жоқ. Айтады ғой, бейбіт заманда. Обидно, прямо обидно. Мөлдір күйеуі Айдоспен 10 жыл бұрын отасқан. Айдос университеттегі оқуын тастап, әртүрлі жұмыс істеп отбасын асырап келген. 5-ші қаңтар кешке қарай ол да елмен бірге Өскеменнің орталық алаңына қарай шерулеткен. Мен қазір көркеген неме болғатыр деп. Енді қызық болған шығар. Мен сосын шығып кетті. Су бойы сейт тастаған жоқ, өзі дұрыс хабарласқанда жоқпыз. Сағат 8-дер кезінде шығып кеткен. Сосын сол кезде сағат 9-дан кеткенде уже атып тастапты. Біздің мысалы, Өскемен кішкентай ғой, например, ешқандай бұзылшылық, ештеңе болған жоқ. Біздің Өскеменде ондай прям адамдарды оңай атып тастау деген. Айдос Алдашевтың арқасына тиіп, жұлынын зақымдаған оқ денесін тесіп шыққан. Асыраушысынан айырылған шаңырақ қазір 53 мың теңге жәрдемақыға күн көріп отыр. Өскеменде қаңтар оқиғасында қаза тапқан үш адамның бірі Қуаныш Қабылқанов. 25 жастағы жігіт бұрын митингке шықпаған, саяси белсенділікпен айналыспаған қарапайым жұмысшы. Қаңтардың 5-і күні кешке қалада болып жатқан наразылыққа барып, үйіне тірі қайтпаған. Кешке шай ішіп отырдық 5-ші январь күні. Сонда айтып, мама, мен осылай 8 қала митингке шығыпты. Жаңағы халықтың әл-ауқаты жөнделсін. Азық түлік арзандасын, газы, жаңағы бәрі жөнделсін деп шығып жатыр. Ертеңгі күні бәрі арзандаса, арзандамақты қайтып жейміз. Митингке шыққан азаматтардың бетіне қалай қараймыз, мама, мен бармасам болмайды, барып өзімнің азаматтық позициямды айтайын, жаңа өзімді қолдайым деп солай кеткен болатұғын. Қаңтар оқиғасында қаза тапқан өскемендік үш азаматтың ісімен адвокат Нұрғази Құдабаев айналысады. Ол адам өлтіру бабымен іс қозғалғанын, бірақ 4.5 ай өтсе де тергеу жөнді жүрмей жатқанын, күдіктілер анықталмағанын айтады. Күдіктілер қатарында полиция қызметкерлері. Яғни сол тәртіпсіздікті басу үшін барған полиция қызметкерлері атқан оқтан бұл балалар қайтыс болып отыр. Яғни бұл жерде қандай объективтілік, қандай заңдылық туралы мәселе қозғалады, егер оқ атқан тарап өзі қылмыстық іске тергеу жүргізіп жатса. Мен осы мәселені Шығыс Қазақстан облысы прокуратурасына жеткізіп, қанша шағым жаздым, өтініш жаздым, жеткіз алмай ақ қойдым. Себебі маған айтатын бірақ мәселе, сіз дәлелдеңіз дейді оқты полиция атқанын. Қаңтар көтерілісі кезінде Өскеменде кемі 3000-ға жуық адам наразылыққа шыққан. Билік әкімдік ғимараты мен полиция бекеттеріне зақым келгенін айтқан, бірақ өзге қалалар сияқты емес Өскеменде әкімдік өртелмеген, тоналмаған. Елдегі саяси жүйенің өзгеруін, қымбатшылықты тоқтатуды талап еткен қаңтардағы наразылық соңы дүрбелеңге ұласты. Бірнеше қалада әкімдік ғимараттары өртелді, дүкен, банктер тоналды. Билік мұны террористердің шабуылы деп атап, президент ескертусіз оқ атуға бұйырды. Ресми есеп бойынша қаңтар оқиғасында кемі 230 адам қаза тапты. Мәншүк Асаутай, Азамат Жанғатов, Азат Ньюс.